Мен бүгін сұхбат алайын деп жүрмін. Сәлеметсіз бе, апай? Сәлеметсің бе, Нұрсұлтан? Мен бүгін сізден сұхбат алайын деп жүрмін. Қ әріпі қандай дыбысқа жатады? Әріптердің барлығы екі түрге бөлінеді. Дауысты және дауыссыз. Соның ішінде Қ әріпі дауыссыз, қатаң түріне жатады. Қ әріпіне бірнеше мысал келтіріп бересіз бе? Хат, хабар, хан. Осы сөздердің басында Қ әріпі кездеседі. Рахмет, апай. Мен келесі апайға барам. Мен бүгін Бұдана апайға келдім. Саламатсыз ба? Саламатсың ба, Нұрсұлтан? Мен сізге бірнеше сұрағым бар. Қ дыбысынан мысалдар келтіріп бересіз бе? Гауһар, жауһаз, қаһарман, айдаһар деген сөздердің арасында келеді. Қ дыбысы дауыссыз дыбыстардың ішінен қатаң дауыссыз болып жатады. Рахмет, апай. Саламатсың ба? Мен сізге бірнеше сұрағым бар еді. Ал айта ғой. Қана сөз не сөз құралады? Емхана, асхана, ұстахана, кітапхана. Балабақшада неге кітапхана жоқ? Сендер оқуды білмейсіңдер, кітапхананы не істейсің? Нұрсұлтан, біздің бақшада сабақ ойын түрінде өтіледі. Ертең сен мектепке барасың, мектепте кітапхана болады. Кітапханада оқуды үйренесің. Рахмет, апай. Мен енді Ұлжан апайға келдім. Саламатсыз ба? Саламатсың ба, Нұрсұлтан? Мен сізге бірнеше сұрағым бар еді. Қоя ғой. Әріптен не құралады? Әріптен буын құралады. Буындан не құралады? Буыннан сөз құралады. Сөзден не құралады? Сөзден сөйлем құралады. Рахмет, апай. Ал енді сұхбатымыз бітті.